Бүгін Түркістанда ұлттық құрылтайдың екінші отырысы өтеді, талқалы жиынға мемлекет басшысы қатысады. Қазір көне шаһарда біздің түсірілім топ жүр, әріптесім Қорған Қонысбайұлы құрылтай болатын жерден бізбен тікелей эфирге қосылып тұр. Қорған, қайырлы күн, екінші күн несімен ерекшеленеді? Рахмет, Марал, қайырлы таң, құрметті көрермен. Жиын әлі басталған жоқ. Қазір соңғы дайындық жұмыстары құрылтай мүшелері енді-енді келіп жатыр. Әзірге мемлекет басшысы қандай мәселелер көтеретіні айтылған жоқ. Дегенмен, кешеден бері құрылтай аясында жұмыс секциялары өтті. Оны жаңа естідіңіздер. Биылғы ерекшелігі осында деуге болады. Бірінші отырыста Ұлы Тауда жұмыстың бағыты айқындалса, Түркістанда толыққанды жұмыс отырысы өтті. Құрылтайды өткізу форматы екі жұмыс күннен тұрды. Сарапшылар мұның бәрі формальды тәсілдердің жоқтығын көрсетеді. Керісінше, құрылтайдың жұмысын ұйымдастырудың басты мақсаты жаңа идеялар іздеуге және ұсыныстарды әзірлеуге бағытталған. Ал қоғамдық пікір көшбасшыларын, ұлттың аса беделді және құрметті өкілдерін қамтитын ұлттық құрылтайды шақыру, бұл мемлекеттің стратегиялық шешімдерді қабылдауы бойынша қоғаммен диалогын көрсетеді делегаттар. Жалпы құрылтай қоғамдық келісімді нығайту бойынша тың идеялар табуға арналған диалог алаңы. Бұған дәлел кешегі жұмыс секциялары аясында 50-ден астам ұлттық құрылтай мүшесі сөз алып, өз ұсыныстарын ортаға салды. Осылайша құрылтайдың бірінші күнінің қорытындысы бойынша ұзынырғасы 100-ден астам ұсыныс пікір қабылданды. Атап өтейік, ортаға салынған ой мен ұсыныстар мазмұны жағынан да, мән маңызы жағынан да өте ауқымды әрі алуа мәселелерді қозғайды дейді сарапшылар. Оның ішінде құрылтайдың жұмысын жандандыру, оның қызметін тиімдету мәселесі бар, және құрылтайдың басқа да мына институттармен қарым-қатынасын нығайту көзделген. Ал бүгін мемлекет басшысы елдегі біраз өзекті жайттерге тоқталады деп күтіліп отыр. Мұны енді сәлден кейін білеміз. Қазір міне астында төменгі қабатта адамдар жиналып жатыр. Сондықтан құрылтайдың басталуына сәл қалды деуге болады. Сол себепті бізге мына шараны ұйымдастыру тарапы және мемлекеттік күзет қызметінің өкілдері осы арнайы журналистерге дайындалған пресс орталыққа көтерілуімізді сұрады. Сондықтан осындай міне баспасөз орталығынан тікелей қосылымға шығып тұрған жайымыз бар. Марал, мендегі ақпар әзірге осы. Алдағы сағаттарда жаңалық күтіңіздер. Рахмет, сізден тың ақпарат күтетін боламыз. Түркістанда өтіп жатқан ұлттық құрылтайдың екінші күні жайында айтып берген Қорған Қонысбайұлы, хабарымызды жалғастырамыз.